Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Экономика дамып, жер бетінде халықтың саны көбейген сайын, әлемде баламалы энергия көздеріндегі мұқтаждықты артып келеді. Сондықтан адамзаттың озық ойлы өкілдері жаппай жаңа энергия көздерін табуға ұмтылған. Бұл тұрғыда биыл Астана қаласында өтетін Экспо халықаралық көрмесінің маңызы айрықша. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы мен Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі өткен жылы баламалы энергетика саласындағы ең үздік жобаға байқау жариялаған болатын. Сол байқаудың жеңімпазы бүгін студиямызда қонақта. Марат Мұхамедқалиұлы Исекеев, техника ғылымының кандидаты, Қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясының профессоры. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді Марат аға, мына бас жүлдеңіз құтты болсын. Рахмет, рахмет. 100-ден жүйрік атанған осы жаңалығыңыз өмірге қалай келді? Ол қалай аталады? Ол көп деңгейлі және көп қатарлы жел арқылы қимылдайтын роталық станция деп аталады. Бәріміз басымызды қосып 3 жыл бойы жұмыс істеп, 5 миллиондай теңге қаражат бөліп, жұмыс істеп отқан профессор Қазати Содемыз ғой, сол кісілердің арқасында бізге бөлінген қаражатты студенттермен бірге қосылып, сол жұмысты жасап бітірген сияқты болдық. Енді мынау байқауға қатысу жөндегі өтінішті сіз санаулы күндер ғана қалғанда беріпсіз. Осыған не себеп болды? Оны кішкене кешірек естіп қалдық та, сосын енді тәуекелді бергесін, Құдайға шүкір, мынау ғылыми жұмыстарын көптен бері істеп жатырмын. 77-ші жылдан бастап осы ғылыми жұмыстарына мен айналысып жүргенмін. Сосын бірқатар институттарда сабақ беріп, енді Қазақстанда танымалы ғылыми болғасын, маған қолдап өзінің шәкірттерін, сосын достарын, таныстарын өз дауыстарын берді. Соларға алғыс сөз айтқым келеді. Көп рахмет деп. Ең бастысында байқау қалай өтті? Оған кімдер қазылық жасады? Жалпы жеңімпаз қалай анықталды? Ол жеңімпазды анықтаған халықтың дауысы ғой. Енді сонда интернет арқылы дауыс берілді ма? Интернет арқылы, сосын тағы да институттарда конференция деген болады. Сол конференцияларда біз өз жобамызды көрсетіп, халыққа, жастарға таныстырдық. Сол арқылы енді сол танып білгесін, біздің жобамыз ұнағасын, дауыстарын берген көпшілік студенттер, көп жастар ғой. Сол жастар арқылы, сосын интернет арқылы, сосын Facebook, соцсетке, әлеуметтік желілер арқылы дейсіз ғой. Иә, бәрі нелермен арқылы дауыс бергендер. Енді мынау қазір енді әлем мұнай мен газға, сол мұнай мен газдан алынатын энергия көздеріне тәуелді ғой енді. Иә, иә. Осы тәуелділіктен, сіздің жаңалығыңыз осы тәуелділіктен құтқара ала ма? Немесе ең болмағанда осы тәуелділікті азайтуға көмектесе ала ма? Көмегін береді ғой. Енді мынау айтып отқанымыз табиғатқа әсер бермесін деп, мынандай арнайы таза энергияны табу жолдарын біз қарастырып жатырмыз. Соның біреуі мынау жел арқылы алатын энергиясы. Былай айтып көрсек, біздің Қазақстанда, біздің елімізде жел қуаты өте жақсы. Жел мынау біздің жоба арқылы алатын энергияның қуаты желдің жылдамдығына байланысты. Біз кең далада тұрамыз, сондықтан біздің Қазақстанның желі жеткілікті, Құдайға шүкір, арта береді. Тағы да экспортқа шығаруға болады. Мысалы алсақ, шелек жағында Қордай, Жоңғар, сол жақтарда жел жылына 360-350 күн бойы өрлеп тұрады. Соның қуатына алсақ деп мақсатымыз сол. Өкіметке, өз елімізге көмек берек деп, көрсетек деп. Біздің жоба арқылы алатын қуатты, мысалы, ауылдық жерге тегін беруге болады. Оны өкімет қаражат бөлсе, бір рет салып берсек, ауыл жерге электр қуатын тегін берсек, ауыл көтеріледі деп өзімше сенемін. Сіздің жаңалығыңыздың далада, шалғайда желдің өтінде отырған ауылдың немесе жаңа жеке шаруашылықтарға үшін тиімділігі белгілі енді. Бұл енді қала тұрғындарына қалай көмектесе аласыз? Бұл сұрақты қойып отырған себебім,
енді қала тұрғындары ай сайын коммуналдық төлемге қыруар ақша төлейді. Соның ішінде мынау электр энергиясына кететін қаржы да қомақты. Мысалы, жел қуаты көп болатын қалалардың ішінде, мысалы, мынау Астананы алайық, өзіміздің Астанамыз. Оның көп қабатты үйлер салып жатыр. Мынау үйдің қанша қуат электр энергия қажет екенін санап, мысалы, 9 қабат болса, үй 9 қабаттық үй болса, оның үстінде тағы да жеңіл, мынау біздің жобамыз конструкциясы жеңіл. Сондықтан бір 2 қабат қосып жіберсек, жел қуаты арқылы мынау үй автономдық болып кетіп, электр қуат қажет болмайды. Бір рет қойып алсақ, сосын мынау үйдің тұрғындары түптікте электр энергия деген нені алып тастауға болады. Тегін алуға болады. Бәрекелді. Енді мысалы, енді 5 қабатты үйді немесе 10 қабатты үйді энергиясы, энергия көзімен толық қамтамасыз ету үшін сіздің жаңа құрылғыңыз қандай болады? Қай жағында ол салынады? Жоғары жағында, төбесінде салынады. Ол үйге ешқандай әсер әкелмейді, өйткені бір секцияның модуль дейміз ғой, бір модульдің салмағы 35-40 келі. Ол деген не? Бір 3 шаршы метрге 40 келі түссе, ол іштен етмес. Сондықтан менің ойымша, мынандай жақсы жел Астанаға сондай біздің құралды қоюға болады деп санаймын. Бір сөзбен айтқан кезде, мынау күні-түні соғып тұрған желді ауыздықтап, елдің игілігіне жаратуға әбден мүмкіндік бар дейсіз ғой. Бар. Біз ол желді өкпек жел қып жасап, желдің жылдамдығын көбейтеміз. Еден мен төбенің плиталары диффузор арқылы істеп көбейтеді желдің жылдамдығы. Сондықтан айырмашылығы мынау басқа жобаларға қарағанда біздікі айырмашылығы желдің пайдаланатын коэффициентін көбейтеміз. Бір 30-20%-ға дейін. Енді өзіңіз ойлап тапқан осы жаңалығыңыздың, осы қондырғыңыздың жұмыс істеу принципін енді кеңірек түсіндіріп кетсеңіз мысалы. Ол қалай жұмыс істейді? Өзі қондырғыңыз қалай көрінеді? Сіз енді алматылықтар білет шығар, жазды күні жел үрлемегенде лай келе жатасың, арқа дейміз ғой, үйдің несіне кіргенде сәл жел үрлеп, кішкене терімізді басып нетеміз. Сол арқылы өкпек жел дейміз оны. Сол өкпек жел арқылы жасайтын принцип бойынша мынау жобамызды жасағанымызды. Енді ол еден мен төбе, былай айтқанда, көп қатарлы үй ғой. Көп қатарлы үй, бірақ қабырғасы жоқ, тек төбе мен еден бар. Сол төбе мен еден диффузорлық принциппен жасайды, ана өкпек желді пайда қалады. Енді ортасында тұрған роторлық құралымыз, ол екі жерден подшипник арқылы еденде и төбеде орнатылады, бекітіледі. Сондықтан оған әсер келмейді де, ол сынбайды. Сол арқылы одан не шығады? Одан мынау композиттық материал қымбат, керек емес бізге. Полиуретан, сондай арзан өз материалдан пластмасс болады. Бізде Ақтауда пластмасс заводы бар, сол жақта жасайтын ол кәдімгі балалар шомылдыратын не бар ғой, ванна. Сондай пластмасста бола береді, сынбайды. Өйткені біз биіктігі 3 метр деп алдық, өйткені үйдің биіктігі 3 метр, сол мысалы тастап кеткен үйлер бар, толып жатқан. Қондырғының биіктігі 3 метр. 3 метр деп санадық, бірақ оны өзгертуге болады, 5-10 метр қылуға болады, бірақ 3 метр біз стандарттыққа үйдің несіне санағанбыз. Сол қондырғының салмағы 35-40 келіге шығады. 100% барлық қондырғының жүйелерін осы Қазақстанда жасауға болады. Ол тағы да орын ашуға болады, жұмыс орын халыққа. Енді мысалы сол жаңа биіктігі 3 метр дедіңіз ғой. Сол биіктігі 3 метрдің жаңа ішінде қанша қалақша орнатылады, арасында қанша қалақша орнатылады, және ол қанша пәтерді энергия көзімен қамтамасыз ете алады?
бізде қуаты мынау жүйелердің барлық жел станцияларының қуаты жел жылдамдығына байланысты. Ең алдымен жел жылдамдығы, сосын біз айтамыз коэффициент, жел пайдалану коэффициенті деп. Сол екі параметрға байланысты көлеміне. Енді көлемін айтып атсақ, біздің жүйе көлемі қандай биік қылып, қандай ұзындық қылып салам десең, өзің білесің деп, мынау үйді білесің ғой. Ол тек ана жер сілкініс несіне байланысты ғана, қалғандары не емес. Қазіргі біз айтып атқан жоба туралы айтсақ, коэффициент, жел пайдаланатын коэффициенті 0.8 дейін көтердік. Өйткені мынау өкпеге жасаймыз өзіміз. Тағы да төбедегі тұрған плитада жалюзи қойдық әдейі. Желді аулап, сосын қай жаққа жіберетінімізді өзіміз білеміз. Үйде мысалы бір бөлмеде форточкасын ашам, сосын қарама-қарсы емес, қасындағы қиыққа тұрған бөлмеден форточканы ашсаңыз, жел бұрылып ана форточканы шығады. Шығатын жерін тауып алады өзі жел. Сондықтан мынау жалюзи арқылы біз желдің бағытын өзгертуге мүмкіншілігіміз бар. Енді мынау бұған дейін де желдің көмегімен жаңағы энергия алатын станцияларымыз еліміздің әр аймақтарында жұмыс істеп жатыр ғой. Енді сіздің жаңалығыңыздың, сіздің қондырғыңыздың сол жел станцияларынан айырмашылығы неде, ең басты айырмашылығы неде? Біріншіден, жел пайдалану коэффициенті көбейеді. Екіншіден, біздің құралдарымыз жеңіл және арзан материалдан жасалады. Үшіншіден, біздің құралдарымыз, жобамыз желдің бағыты мен жылдамдығына байланысы жоқ, қатынасы жоқ. Мысалы, мынау үлкен-үлкен лопастной дейміз ғой, жел қуатымен істейтін станциялар, біреулері алдымен желдің жылдамдығы 5 метр секундынан аз болмау керек. Оны бір 10-15 минутта ананы айналдырып нетеді, инерция береді. Сосын желдің жылдамдығы 25 метрден секундына 25 метрден артып кетсе, ол бұрылып флюгерный положениеге тұра алуы керек. Олай үлгермесе сынып қалады. Сосын олардың басқа айырмашылығы оларға қарағанда. Жел енді бағыты тез өзгереді, желдің жылдамдығы тез өзгереді. Соған біздің жобамыз оған қарамайды, істей береді. Мынау басқалары ол желдің жылдамдығына, бағытына байланысып көп сынып қалады. Өйткені бекітілген жер бір жерден ғана төменнен. Біздікі екі жерден бекітіліп отыр ғой. Сосын біздікі лопастар болғасын, лопаст деген ғой, сол лопастарын жасағанда біз жер қай жерден өлесе де, қалай бағыт, қандай бағыттан өле берсе де бір жаққа ғана айналып тұра береді. Сондықтан басқа құралдар керек емес бізге. Валға сразу роторын отырғызып, анау ремейнің передачи, механический передачи дегендер бізде жоқ. Енді сіз осы қондырғыңызды мына 3 жыл жасады дедіңіз. Қай жерде ол жасалды? Және оған қаржыны сіздерге кім берді? Енді қаржыны бөлгенде өз ақшамызға, сосын мынау Қазақ академиясы мынау бөлді, көмектесті. Сол академияның қабырғасында студенттер мен бірге қосылып, бірге бәріміз жасағанбыз. 3 жыл жасадық, я 5 миллиондай теңге кеткен шығар қаражаты. Ойымызша тағы да бір басқа жұмыстар арқылы, енді мынау жастарымыз қазір кішкене бас бұрып жатыр. Енді мысалы, енді жаңа жастармен жұмыс дедіңіз ғой, жастардың көмегімен. Енді жалпы мынау сол жерде дәріс бересіз өзіңіз, сол жерде бір жастардың бір анау штабына да жетекшілік етеді екенсіз. Жастарымыздың мынау ғылымға деген қызығушылығы қазір қандай мысалы? Ол қазір жақсы болып кетті. Жастар ғылым саласына бас болып, шын айтқанда қазақтың жігіттері қыздары өте талапты. Сондықтан үкімет те кішкене былай жастарға көмегін берсе алып кетеді ғой. Ертең өзіміздің елімізге келешегін
ойлайтын мынау жастар ғой. Жастар қазір оқып, дұрыс оқып, білім алып жатыр. Сондықтан жастардың қызыққаны маған өте ұнайды. Ең үздік инновациялық жоба деп танылған сіздің жаңалығыңыз, мысалы, елінде Астанада өтетін Экспо халықаралық көрмесінің қазақстандық павильонына қойылады екен мысалы. Енді осы көрмеден сіз не күтесіз? Біріншіден, мынау еліміздің беделі көтерілсін деп, біздің қазақстандық өнертапқыштардың бар екендігін көрсетуге 70 мемлекеттен келеді деп атасыз ғой, сол кісілер танып, Қазақстан танысын деп. Біріншіден. Екіншіден енді мынау шетелден келген бизнесмендер біздің жобамызды қаласа, біз мүмкін шартқа отырып жұмыс жасай шығармыз деп. Енді мына шынымен де енді сіздің осы жаңалығыңызға, осы құрылғыңызға мына шетелдік кәсіпкерлер қызығушылық танытып, соны аламыз деп жатса, сіз оны сатасыз ба, әлде ең алдымен ол қондырғыңыздың өз елімізде қолданылуын қалайсыз ба мысалы? Алдымен осы өз елімізге жеткізіп алайық деп қолдаймын. Ал енді мынау шетелдіктер аламыз десе, мысалы, ол жаққа да өзімізге де жеткілікті дейсіз ғой енді. Ол жаққа да қоюға болады, жеткілікті ғой. Құдайдың желі жалғыз Қазақстанда өлемейді, басқа жақта шетелде де өледі ғой. Сондықтан жұртқа көмектескеніміз ол да дұрыс деп ойлаймын. Қазақтың аты шығады, біздің еліміздің аты шығады деп. Марадаған, енді мынау осы басқа қандай жаңалығыңыз бар осы неден басқа, осы қондырғыдан басқа, осы жаңағы көп қатарлы роторлық станция деп отырсыз ғой, осы жаңалықтан басқа қандай осы бір еліміздің экономикасына бір көмегін тигізетін, халықтың әл-ауқатын жақсартуға бір септігін тигізетін қандай жаңалығыңыз бар басқа? Дұрыс. Бұл сұраққа былай жауап берейін. Қазір біз басқа жұмыс істеп қойдық. Енді мынау біздің Алматы тұрғындары біледі ғой, қаланың ауасы өте лас. Сол ауаны қалай тазартамыз деп мақсатымыз мынау біздің Алматы бір өркендеген керемет табиғи жақсы жерде тұрғасын, керемет көркем қала болсын деп ойлағанбыз. Сосын соған бір жоспарлап қазір жасап қойдық. Мынау қаланың ауасын қалай тазартамыз деп сол шешімді шешкен сияқты болдық. Енді қазір қалалық климат қарап жатыр біздің жұмысымызды. Алла бұйырса, қабылдаса, осы жылы қаланың ауасын кішкене тазартып нетеміз деп отырмыз. Бірақ жалғыз Алматы емес, бізде Өскемен, сосын мынау Атырау жағы, ол жақтың да ауасы лас. Енді шетел қарасаңыз, Пекин тіпті ластанған қала, ол жақтың ауасын да тазартуға болады. Қазір ол жақта көп ақша бөлінген, үкімет дұрыстап қарастырып жатыр, 2,5 миллиард доллар деп естідім бе, сосын қазір экологиялық полиция құрастырып жатыр Пекин жағында. Қорғап жатыр дейсіз ғой. Біз бірақ ондайға жеткен жоқпыз. Бірақ Алматы қаласы арқылы Өскемендің ауасын тазартуға мүмкіншілігіміз бар. Жаңалығыңыз ол дайын жаңалық па қазір? Қазір дайын жаңалық. Енді екіншіден, мынау біздің жолда мерт болатын адамның саны өте көп. Соның санын қалай азайтамыз деп ойластырып жатырмыз жігіттермен, мынау студенттермен. Соның бір шешіміне келдік. Енді жақында Алла бұйырса шығарамыз. Мысалы, қалаларда қар жауса жауын келген сияқты, оны біз қалай сол сұрақты шешеміз деп оған да ойластырып жатырмыз. Алла бұйырса мынау жастар арқылы жастар мен бірге ол сұрақты шешеміз деген үмітке. Ақыл жастан асыл тастан дейсіз ғой. Иә. Енді мынау осы мысал деймін да, сіздің осы қондырғыңызды мысалы ауылдағы бір кәсіпкер, қалталы кәсіпкер осы бір ауылды мен осы сіздің қондырғыңыздың көмегімен энергия көзімен қамтамасыз еткім келеді деп сізге не берсе, жаңағыдай сізге бір не түссе, ұсыныс түссе, сіз қалай жасап бере аласыз осыны? Кім жасап береді оны? Оны өзіміз жасап бере аламыз. Ауылдық кәсіпкерлерге енді көмегімізді көрсетеміз. Өйткені ауыл жағын көтермесек, біз көмектеспесек, кім көмектеседі деп елімізге ең пайдалы
нәрсе сол ауыл шаруашылық деп ойлаймын өзімше. Жаңа қондырғымызды жасауға 3 жыл уақыт кетсе, енді мысалы келесі бір жаңағыдай ұсынысты мынау өтініш дейміз ғой енді. Қанша уақытта жасап бере аласыздар мысалы? Ол көлеміне байланысты. Көлемі шағын болса, мысалы бір 4-5 айдың ішінде қондырып беруге болады. Ол үшін енді мынау жүйелерін шығаратын орын керек, цех керек. Мысалы бір халқымыз, еліміз жер бөлсе, бір цех қойсақ, сол цех арқылы уже көбейтіп шығара береміз ғой, сосын бір ана барып орын-орында жинап қоя береміз. Енді мынау осындай қондырғыларды мысалы орнатқан кезде, ол өзін-өзі оған жұмсалған қаржы қанша уақытта өзін-өзі ақтайды? Тағы да ол көлеміне байланысты, бірақ ең әрі кеткенде бір жарым жыл, немесе бір жылдың ішінде өз-өзін ақтап, сосын халыққа көмегін бере береді. Қандай арманыңыз бар аға? Арманымда сол бізде жұңғал қақпасын сонда жел қуаты өте көп екен, үлкен екен, оны шетелдіктер ала алмай жүр. Соны бір өзіміз қазақтар болып жинастырып алғымыз керек. Сол жерден қуат алсақ, электр қуатын, желдің қуатын, электр қуат қылып берсек, елімізге де пайда көретін еді еліміз. Өйткені экспорттық потенциалы жоңғал қақпасында өте көп. Оның ені 15 шақырым, ұзындығы 80 шақырым. Соның бір 7 шақырым енінен ұзындығы 20 шақырым алсақ, бір 400 миллиард киловатт алуға болады. Ол 12 центнер сынасақ, 48 миллиард жылына жай Құдайдың желінен табуға болады. 48 миллиард доллар ғой, мысалы. Ақш доллары, иә. Яғни бір сөзбен айтқан кезде, бұл өзіміздің қажеттілігімізді жауып, осы жердегі сыртқа экспортқа шығаруға мүмкіндік береді дейсіз. Иә, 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 сондай. Мысалы енді экономикамызды көтеруге өзінің бірге өзінің септігін тигізеді. Ол жерге қойсақ, мысалы ол бір жылдың ішінде өз-өзіне ақтап, бәрін сосын істей береді. Енді жоңғар қақпасынан алынған, сол жердегі желді ауыздықтау арқылы алынған энергия көзі, мысалы экспортқа, мысалы қалай тасымалданады, немесе өзіміздің осы жаңағы елді мекендер тығыз шоғырланған, ел тығыз шоғырланған жерлерге қалай тасымалданады? Ол біз шығарып берсек, Кегок деген мекеме бағандарын қойып, сым арқылы жібере береді ғой. Сым арқылы жібере береді. Иә, иә. Тек сол жерде кәдімгі бір неге жиналады дейсіз ғой. Иә, трансформаторлық подстанцияға жинаймыз, артығын аккумуляторлық подстанцияға жинаймыз. Жел жылдамдығы азайса, қуаты жетпей жатса, сонда аккумуляторлық подстанциядан пайдаланатын адамдарға жібере береміз. Жалпы аға, ғылымға әуестігіңіз қай жасыңыздан басталды? Мен студент кезімнен негізі Қарағанды политех бітіргенмін, 78 жылы. Біз 73 жылы соған түсіп, сол политехта экспериментальный завод деген болды. Соның ғылыми керемет жақсы мұғалімдеріміз, оқытушыларымыз сондай ғылымды жағына көз болсын дұрыс келтіріп, сол студент кезімнен бастағанда, енді сосын сабақ бердім, бірсыпыра Москвада қорғадым, ол жақта кішкене жұмыс істедім. Мынау Алматыда бірсыпыра институттарда сабақ беріп, қазіргі дейін сабақ беріп жүрмін. 25 жасымнан бастап ғылыми салтына көшкенмін. Мына енді экспо сияқты халықаралық көрменің өтуі еліміз үшін, еліміздің имиджі үшін қандай маңыз бар деп ойлайсыз? Бұл өте жақсы нәрсе деп ойлаймын. Мынау біздің халық елімізді көрсететін, көтеретін осындай жиі-жиі экспо сияқты шараларды көбірек жасаса, біздің еліміздің аты да көркемді болып шетелге көрінетін еді деп ойлаймын. Марат аға, енді мынау уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, өзіңіздің мынау жаңалығыңызды халыққа кеңінен түсіндіріп бергеніңіз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла деніңізге саулық, мынау қызметіңізге абырой берсін, береке берсін деп тілейміз. Ғылымы дамыған елдің экономикасы да қарқындап, халықтың әлеуметтік әл-ауқаты жақсара түседі. Ғалым Марат Исекеевтің жаңалығы
еліміздің экономикасын көтеруге септігін тигізеді деген сенімдеміз. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше ағайын.